Армысыздар, аса қадырменді Рес Пропорти компаниясының тұрақты көрермендері, тұрақты инвесторлары. Міне бүгін алғашқы рет енді осында видео ұсынысы қазақ тілінде жасағалы тұрмыз. Кез келген нарықта айтады ғой, сұраныс бар жерде ұсыныс бар. Сондықтан да сіздердің өтініштеріңіз бойынша, біздің компанияның жетекшілерінің шешімі бойынша, бүгін алғашқы рет осында қазақ тілінде видео жасалы тұрмыз Стамбул бойынша. Егер де бұл жалпы пікірді қолдайтын болсаңыздар, құрметті көрермендер, осы видеоның астында комментарияда өз пікірлеріңізді жазып кетулеріңізді өтінеміз. Жалпы біз үшін бұл өте маңызды. Егер де басым көпшілігі бұны қолдайтын болса, келешекте Рес Пропорти компаниясы Стамбул бойынша тек қана орыс тілінде емес, сонымен қатар қазақ тілінде ұсынатын болады. Тағы да айтып кететін жайт, бұл арна тек қана қазақстандықтар үшін емес, сонымен қатар түрік тілдес бауырлас елдеріміз Қырғызстан, Өзбекстан, Түркменстан, Татарстан сияқты жаңағы бауырлас елдердің назарына арналған арна. Жалпы қысқаша Стамбул туралы айтып кететін болсақ, өздеріңіз білесіздер, Стамбул өте ауқымды мегаполистердің бірі, Түркиядағы және әлемдегі ең үлкен мегаполистердің бірі. 39 аймақтан құралған, қара теңізі бар, мәрмәр теңізі бар, бұғазы бар, жаңағы күшік чекмедже, бүйік чекмедже деген көлдері бар, ормандары бар, өте ауқымды мегаполис. Сондықтан да әрине қазақ тілінде ең бастысы біз осы түрік тілдес халықтардың сұранысына ие болған аумақтардың бірі билік тізімді таңдап отырмыз. Өйткені жалпы Стамбул екі жаққа бөлінеді, Азия және Европа деп. Билік тізі аймағы Европа жағында орналасқан, Мәрмәр теңізіне жақын. Мәрмәр теңізі біздің Стамбулдың оңтүстігінде орналасқан, ал Қара теңіз болса солтүстігінде орналасқан. Біз қазір оңтүстік жағындамыз Стамбулдың. Жалпы кішігірім ақпарат беретін болсам, билік тізі аймағы өте сондай жаңағы отбасымен өмір сүруге арналған, сондай жасыл, теңізге жақын, ауасы керемет, комфортты аймақтардың бірі. Жаңағы Мәрмәр теңізінің жағасында орналасқан аймақтардың бірі. Және түгел инфраструктурасы бар. Мектеп дейсіздер ме? Мектеп бар. Сауда үй орталықтары, бизнес орталықтары, отельдер, мектептер, университеттер. Және ең бастысы билік түсінде ең керемет жағажайлардың бірі. Өзі бірнеше жағажайлар бар, өзі Стамбулда 4-5 Марина дейді, басқа тілімен айтқанда Вес Марина деген керемет жағажай дәл осы билік түсінде орналасқан. Тағы да маңызды бір ақпараттардың бірі, біле білсеңіздер, қазіргі Стамбулдың әкімі Икрам Имамұлы осы билік түсінің алғашқы әкімі болған адам. Сондықтан да әлі күнге дейін билік түсіндегі барлық комфортты жағдайды жасап жатыр. Мысалы, жақында ғана сол кісінің жаңа нұсқау бойынша билік түсі жағында метро линия бар, білесіздер. Сол билік түсі инжирлі деген метро станцияның құрылысы басталғалы жатыр. Бұның барлығын әкімшілік қазір қолдап, қол қойылып, енді ала жаса осы жылдан бастап жазда соның құрылысы басталғалы жатыр. Және билік түсі аумағында Түркиядағы ең үлкен ұлттық парк салынып жатыр. Оның да құрылысы басталып кетті. Жалпы билік түсі аумағы тек қана теңізбен шектеспейді. Сонымен қатар ең басты жаңағы магистральдар деп айтады ғой, ең басты жолдар, Е5 деген басты жол бар. Сол жолмен Мәрмәр теңізінің дәл ортасында орналасқан керемет аумақтардың бірі. Сондықтан да назарларыңызға Вес Марина жағажайына жақын орналасқан керемет осындай отбасылық концепциясындағы тұрғын үйді назарларыңызға ұсынғымыз келіп отыр. Қазір енді құрылыс барысында, бірақ осы жылдың аяғында жаңағы контракт бойынша дейміз ғой, контракт бойынша 2021 жылдың 1 айында құрылысын тамамдауды жоспарлап отыр. Бірақ бір нәрсені білулеріңіз керек, жалпы Түркиядағы құрылыс заңы бойынша мемлекет тарапынан кез келген құрылыс компаниясына міндетті түрде жаңағы құрылысты бітіру үшін
қосымша уақыт беріледі. Ол уақыттың мерзімі 6 айға дейін созылуы мүмкін. Бұл тек қана белгілі түзеге қатысты емес, Стамбулдың кез келген жеріндегі жаңағы құрылыс барысындағы тұрғын үйлердің жалпы шамамен алғанда құрылу уақыты бұл 3 жылға дейін созылады, яғни 36 айға дейін. Қосымша мемлекеттен берілетін мерзім бұл 3 айдан 6 айға дейін созылуы мүмкін. Ал енді қазір сіздердің рұқсаттарыңыз бойынша осы макеттен тұрғын үйді сіздерге түсіндіріп кетейін. Жалпы бұл тұрғын үйдің орналасқан жердің шаршы метрі 10300 шаршы метрді құрайды. Көріп отырғандай 3 блоктан максимум 4 қабаттан құралған. Оның астыңғы жағында бірінші қабатында бұл 41 дүкені бар. Және 3 қабатта жаңағы 1 плюс 1, 2 плюс 1, 3 плюс 1 және 4 плюс 1 пәтерлері орналасқан. Енді кішкене сіздерге түсіндіріп кетейін, 1 плюс 1 деп отырғанымыз, ол зал мен кухня бірге қосылған бір бөлме, одан кейін жататын бөлме және жуынатын бөлме, ванна дейді ғой. Ал енді 2 плюс 1 деп отырғанымыз, ол 2 жататын бөлме мен кухнясы немесе бөлек, немесе кухнясы залмен бірге қосылған пәтерді айтады. Енді 3 плюс 1 деп отырғанымыз, ол 3 жататын бөлме. Бұл тұрғын үйде жалпы 152 пәтер бар. Енді құрылыс осы жылдың аяғында алашса бітейін деп тұр, сондықтан да пәтерлердің саны өте аз. Құрметті көрермендер, сіздер осы Res Property компаниясымен бірге онлайн заявка жіберіңіздер. Біздің менеджерлер сіздермен хабарласып, сіздерге жаңа онлайн видео тур жасап, онлайн түрде пәтер алуларыңызға әбден болады. Жалпы Түркиядағы ең керемет артықшылықтардың бірі бұл тұрғын үйдің ішіндегі әлеуметтік ашық және жабық алаңдар, иә, ортақ алаңдар. Яғни жабық алаң ішінде бізде бассейн де бар, сауна, хамам, фитнес бар. Ал сырт жағын айтатын болсақ, жаңағы 41 дүкені бар. Азық-түлік маркеті дейсіз бе, әлде дәріхана дейсіз бе, әлде кафе-ресторан дейсіз бе, жалпы түгелі не керек бар, соның барлығы осы тұрғын үйдің ішінде. Байқасаңыздар, әрбір блоктың үстінде осы үйдің тұрғындарына арналған осы керемет ортақ алаңдар бар. Терраса дейсіз бе, мына жерде міне камин да бар. Яғни мысалы кешке жақын немесе күндіз осы террастарға шығып, қалаға қарап, жаңағы теңіздің ауасын жұтып дегендей сөйтіп керемет уақыт өткізуге болады. Және Түркиядағы жылжымайтын мүлік нарығындағы ең басты артықшылықтардың бірі деп бөліп төлеу мүмкіндігін айтуға болады, иә. Мысалы мына тұрғын үй осы жылдың аяғында біткенмен енді аз уақыт қана қалды кішігірім, бірақ құрылыс компаниясы сіздерге жаңағы бөліп төлеу мүмкіндігін береді. 50% бересіздер қазір, қалған 50% 12 айда асықпай төлеулеріңізге болады. Және ең бастысы жаңағы жергілікті валюта дейді ғой, Түркияның жергілікті түрік лирасымен сіздерге жаңа бөліп төлеуге мүмкіндіктеріңіз бар. Доллар емес, бұл өте маңызды. Және де айта кететін жайт, сіздер мысалы бір пәтер алдыңыздар, пәтерге қоса сіздерге паркингте жаңағы жабық паркинг бар осы тұрғын үйдің астында. Сол жерде өздеріңіздің көліктеріңіз үшін арнайы бір жер алудың, парковканың алудың қажеті жоқ. Сол пәтердің бағасының ішіне кіреді. Бұл да өте маңызды. Ал енді кішкене сіздерге локациясы жөнінде орналасқан жері бойынша сіздерге кішкене ақпарат беріп кетейін. Иә, Вестмарина жағажайға жақын, бірақ мысалы ең жақын жаңағы общественный транспорт дейді ғой, метробусқа мысалы маршруткамен баруларыңызға болады. Мына жерден кішігірім мынадай минибус маршруткалар өтеді, 10 минут ішінде жетулеріңізге болады. Ал егер көліктеріңізбен шығатын болсаңыздар, онда тіпті жақсы, 3-4 минутта жаңағы ең басты жол магистраль Е5-ке шығуларыңызға болады. Ал енді мысалы тарихи орталыққа қалай жетуге болады деп сұрасаңыздар, тарихи орталыққа мысалы көлікпен шамамен бір 38-39 минутта жетуге болады. Және Берік түзі аймағында ең жаңағы аты бар үлкен сауда орталығы Мармара парк дейді, соған мысалы мына тұрғын үйден бір 10 минутта жетуге болады. Жақында мемлекеттік мектептер және жекеменшік мектептер өте көп, ислами бағыттағы мектептер
осы белгісінде өте көп. Тағы да айта кететін жайт, бұл тұрғын үйде пәтерлердің екі түрі бар. Біреуі лофт, біреуі жаңағы стандартты пәтерлер. Ол не деген сөз? Лофт деп отырғанымыз ол екі қабатты үйлер. Жаңағы 1 плюс 1, 2 плюс 1, 3 плюс 1-дің екі қабатты үйлері бар, және бір қабатты үйлер бар. Стандарт деп отырғаным сол жаңағы бір қабатта орналасқан бір этажды дейді ғой, бір этажды үйлерді айтып отырмын. Сондықтан назарларыңызға қазір бір лофт пәтерді көрсеттім деп отыр. 1 плюс 1 ішіндегі жаңағы сапасына мән беріңіздер. Өте керемет. Сіздер бұл жерде үйді алғаннан кейін алаш осы жылдың аяғында алатын пәтерлеріңіз жаңағы подключ дейді ғой, ішінде барлық жағдай жасалған. Тек қана жаңағы жұмсақ көрпе, жастық, үстел, орындықтар, перде соларды ғана аласыздар, қалғанының барлығы дайын. Қазір сіздердің назарларыңызға керемет жаңағы шоурум пәтерді көрсеттім деп отыр. Лофт пәтер, планировкасы 1 плюс 1. Біздің арнамыздан ажырамаңыздар, бірге тамашалайық. Сонымен құрметті көрермендер, назарларыңызға қазір лофт пәтерді көрсеттім деп отыр. Планировкасы 1 плюс 1. Сапасы дәл осында тапсырылады. Есік қараңыздаршы қандай өте керемет сапалы. Түркияда жалпы есіктердің танымал маркалары бұл Кале деген марка. Оң жағымызда міне мынадай киім-кешектерге арналған шкафтар болады міндетті түрде. Түгел планировкада. Сол жағымда бұл жуынатын бөлме. Бұл жердегі түгел көріп отырғаныңыздай жаңағы душевая кабина дейсіз бе, түгел сантехника, түгел жиһаздары дәл осылай тапсырылатын болады. Сапасы өте керемет. Жерде көріп отырғаныңыздай ламинат жоғары сапалы. Жалпы бұл бірінші қабаттағы бөлме жаңағы қонақ бөлмесі мен ас бөлмесін біріктірген. Сол жағымдағы бұл ас бөлмеге керек жарақтың барлығы бар. Шкафтары, жаңағы ыдыс жуатын машинасы, және вытяжка, плиткасы, сенсорны, және тамақ пісіретін пеші осының барлығы пәтердің бағасына кіретін болады. Және мұндай керемет әдемі үстелде берілетін болады. Көріп отырғаныңыздай, лофт пәтерлерде мына потолоктың биіктігі 5-60 метрді құрайды. Ал егер стандартты жаңа бір қабатты пәтерлерді қарастыратын болсаңыздар, ол жерде потолоктың биіктігі 3-60 метрді құрайды. Ал енді оң жағында мынадай міне саты бар. Сатымен мен жоғары көтерілем. Жоғарыда бізде жататын бөлме. Бұл жерде енді жаңағыдай ламинаттың барлығы болады. Тек қана мынадай декорацияларға мән бермеңіздер. Мындай тастан жасалған декорациялар болмайды, ірге жаңағы ақ болады, колермен боялған. Енді көріп отырғандарыңызда өте сондай кең ауқымды жарық бөлме. Жалпы Түркияда жаңағы тек бір қабатты пәтерлер емес, сонымен қатар лофт пәтерлер бар осындай, және дуплекс пәтерлер. Екеуі де екі қабатты. Бірақ сіздер мынаны шатастырып алмаңыздар. Лофт пәтер деп отырғанымыз бірінші қабаттан екінші қабатқа дейін осындай бір бос алаң кеңістігі бар пәтерлер. Ал дуплекс пәтерлердің айырмашылығы ол екі қабатты, бірақ жаппай жаңағы екі қабатқа бөлінген үйлер. Мынадай жаңағы бос кеңістігі жоқ. Құрметті көрермендер, бұл тұрғын үйде тек қана жаңағы пейзажға қарайтын, пейзаж көрінісі бар пәтерлер ғана емес, сонымен қатар сіздер мынадай үш қабатты екен деп ойлап қалмаңыздар. Теңізге көрінісі бар пәтерлер де бар. Сондықтан да егер де жаңағы пәтерлеріңіз теңізді көрсінші, әйнек ташып қалған кезде алдарыңызда теңіз тұрғанын қаласаңыздар, онда міндетті түрде жаңағы бізге заявка қалдырған кезде міндетті түрде бұны жазып кетіңіздер. Маған теңізге көрінісі бар пәтер қажет деп.
Біз осымен алғашқы қазақ тіліндегі видеомызды аяқтаймыз. Барлықтарыңызға ұнады деген ойдамын. Егер бұл пікірді жалпы қолдайтын болсаңыздар, жоғарыда айтып кеткендей, міндетті түрде комментария жазып кетіңіздер, я қолдаймыз деп, онда біз келешекте тек қана орыс тілінде емес, сонымен қатар қазақ тілінде де Стамбулдан керемет-керемет тұрғын үйлерді көрсететін боламыз. Ал енді кішігірім бір қорытынды жасап өтек, я бұл тұрғын үй бойынша. Орналасқан жері керемет. Жалпы түрік тілдес халықтардың сүйген аймақтардың бірі осы ойланбай көзі жұмып алатын аймақтардың бірі бұл Билік түсі. Теңіздің жағасында мектеп те бар, сауда орталығы, бизнес орталықтары, общественный транспорт дейсіз бе, парк десе парк бар. Барлық жағдай жасалған. Және бұл тұрғын үй қазір құрылыс барысында бөліп төлеу мүмкіндігі бар. Естеріңізге сала кетейін, 50% төлейсіздер, ең алғашқы содан кейін 50% сіздерге 12 айға бөліп төлеуге мүмкіндік беріп отыр құрылыс компаниясы. Сондықтан да, егер бұл тұрғын үй сізге ұнайтын болса, міндетті түрде, енді заманның талабы, лайк қойып кетіңіздер, аямаңыздар, қолдаңыздар. Осы видеоның астында ссылканы қойып кетеміз. Ол ссылка сіздерді Res Property компаниясының сайтына бағыттайтын болады. Ол жерде өздеріңіздің заявкаларыңызды қалдырып кетулеріңізге болады. Біздің менеджерлер деген өте керемет, сіздерге барлық тек қана осы тұрғын үй бойынша емес, басқа да тұрғын үй бойынша ақпараттарды береді. Және біздің Res Property компаниясы Түркияда, Стамбулда армандаған пәтерлеріңізді алуға көмектесетін ең керемет профессионалды компания. Назарларыңызға рахмет. Енді қоштаспаймыз деген ойдамын. Сіздермен болған Res Property компаниясының менеджері Айгерім Асылбаева.